Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы каталитикалық крекинг процесі. Тақырыпты жазып қойыңыздар, дәптерге ашып. Процестің маңызы мен қасиеті. Каталитикалық крекинг процесі мұнайды терең өңдеудің ірі тоннаждық кеңінен таралған процестерінің бірі және ол отындық профильдегі қазіргі және болашақтағы перспективтік мұнай өңдеу зауыттардың техникалық экономикалық көрсеткіштерін анықтайды. Каталитикалық крекингтің негізгі мақсаты изомерлі құрылысты бензиндердің жоғары октандық компоненттері алкилат пен метил бутилді эфир өндірісінің шикізаты болып табылатын жоғары октандық бензин мен бағалы сұйытылған газдарды барынша жоғары шығыммен 50%-дан жоғары өндіру. Сондай-ақ, мұнай химия өндірісі үшін шикізат өндіру. Процестерде алынатын жеңіл газойл дизельдік отынның компоненті ретінде, ал құрамында полициклді қосиістер жоғары ауыр газойл, техникалық көміртегі немесе жоғары сапалы электродты кокс өндіру үшін шикізат ретінде қолданылады. Процестің маңызы мен қызметі. Каталитикалық крекинг процестері Америка құрама штаттарында аса дамыған. Мұнда олардың үлестік салмағы 1990 жылы мұнайдың алғашқы өндірілуінің яғни 34,2% құрайды. Ал кейбір мұнай өндеу зауыттарында бұл көрсеткіш 50%-дан асады, яғни 50%-дан жоғары. Басқа дамыған капиталистік елдердегі мұнай өндеу зауыттарындағы бұл процестің үлесі 10-15% құрайды. Каталитикалық крекинг процесінің катализаторы. Каталитикалық крекингтің қазіргі заманғы ірі тоннажды процестерінің катализаторларының белсенділігі, селективтілігі мен термопұрақтылығы жоғары болып қана қоймай, оларға қойылатын регенерация, механикалық және басқа пайдалану қасиеттері бойынша жоғары талаптарды қанағаттандыруы тиіс. Крекингтің өнеркәсіптік катализаторы осыған байланысты. Біріншіден, матрицадан, яғни сақтаушыдан, екіншіден белсенді компонент сиолиттен, үшінші қосалқы белсенді және белсенді емес үстемелерден тұратын көп компонентті күрделі жүйе болып табылады. Каталитикалық крекинг процесінің катализаторы. Крекинг катализаторының белсенді компоненті сиолит болып табылады. Ол шикізат көмірсутектерінің соңғы мақсаты өнімдер түзетін екінші каталитик өзгерулерін жүзеге асырады. Сиолиттер грек тілінен сио қайнаушы, литос тас деген сөзінен үш өлшемді кристалл құрылымды алюма силикаттар болып табылады. Олардың жалпы формуласы, яғни мынандай көрсетіліп тұр. Мұнда N бұл металл катионының валенттілігі, X дегеніміз крений және алюминий оксидтерінің мольдік қатынасы, мұны басқаша силикат модулі деп атайды. Y су мольдерінің саны. Бұл формуланы өздеріңізге жазып қойсаңыздар болады. Келесі, X және гамма сиолиттерінің кристалдық торының бірінші негізгі құрылымдық бірлігі, крений немесе алюминийдің өлшемдері бойынша кішкене иондармен қоршалған оттегінің 4 анионынан тұратын тетраэдр болып табылады. Яғни 8-2 асу ретінде көрсетілген 24 тетраэдр екінші құрылымдық бірлік
сателитті тор деп аталатын кесілген октаэдр, яғни 8-6 бұрышты және 6 квадрат беті бар куба октаэдрден түзеді. Құрылым жасаудың келесі сатысында 4 куба октаэдр, 5-сінің айналысында 6 бұрышты призмалар көмегімен тетраэдрлық конфигурацияға бірігіп супер тор түзеді. Көптеген супер торлардың реттік жүйеге бірігуі нәтижесінде теолиттің элементарлы ұясы қалыптасады. Келесі суреттер келтірілген, қарасаңыздар мұнда, яғни жаңағы 8-де 2 сурет дегеніміз мұнда фото зиттипті теолиттер құрылысы, яғни теолит деп отырғанымыз бұл катализатор. Асында тетраэдр, міне А тетраэдр, бұл саталит тор, жоғарыда айтып өттік, бұл супер тор, ғыда элементарлы ұя. Келесі крекингтің теолиттік катализаторларын жетілдіру саласындағы ең маңызды этап, құрамында сирек кездесетін элементтер жоқ, химиялық тұрақтандырылған деп аталатын теолиттердің жаңа буынын жасау болып табылады. Бұл, яғни 1985 жылы Union Carbide фирмасында анықталған. Жоғары температуралар мен су буынын әсер ету жағдайында теолитті катализаторлар толық сирек кездесетін заттарды алмастырудың өзінде жартылай деалюминизацияға ұшырайды. Яғни деалюминизацияға ұшырайды дегеніміз не жерде су буымен әсер ету жағдайында реакция түрінде көрсетіліп тұр. Заттардың алмасуы деалюминизацияға ұшырайды. Жазып қойсаңыздар болады. Ары қарай кректелетін шикізаттың көмірсутектерінің карбени ионды тізбекті механизм бойынша құрамында теолиті бар алюмосиликатты катализатор бетінде өтетін химиялық өзгерістерін келесі ретпен көрсетуге болады. Біріншіден, бастапқы шикізаттың жоғары молекулалы көмірсутектерінің нәтижесінде төмен молекулалы көмірсутектер түзілетін бірінші крекинг және де-алкилді мономолекулалы реакцияларға, яғни көміртек-көміртек байланысы бойынша ыдырау. Біріншіден, бұл процестің өзі бөлінеді арасынан, біріншіден парафиндердің төмен түзілетін парафин және олефин түзу крекингі. Екіншіден, олефиндердің төмен молекулалы олефин түзу крекингісі. Үшіншіден, алкил қосылысты көмірсутектердің де-алкилдену процесі. Төртіншіден, наптендердің олефин түзу крекинг процесі жүріледі. Келесі, механизмі бойынша, яғни жаңа төрт процестің өрнекпен көрсетілген реакция теңдеуімен жазып қойсаңыздар болады. Екінші этап бойынша, көмірсутектердің теолит бетіндегі протонның олефинге қосылуы арқылы түзілетін карбени иондар қатысуымен екінші биомолекулалар реакциялар басталады, яғни тізбектің басталуы. Көрсетілген мына жерде көмірсутектердің тізбегі. Түзілетін карбокатиондардың реакциялық қабілеті бойынша айырмашылықтары өзгерулердің ықтимал бағыттары мен олардың алдағы реакцияларға қатысу дәрежесін түсіндіреді. Карбенилік иондар белсенділігінің бірінші, екінші, яғни қатарында артатыны белгілі болды. Тізбекті дамыту реакциялары карбенилік иондарға тән келесі реакцияларды қосады. Яғни көміртек-көміртек байланыстың ыдырауы, гидрид ионының тасымалдануы, изомерленуі, циклденуі, дециклденуі, дегидролизденуі, алкилдену процесі,
полимерлену процессы, поликонденсация, тағы басқа сондай процесстер жүреді. Карбенилік иондардың өзгеруі тізбегінен өзгеру протонынан катализатор бетіне қайта орта оралуы, немесе люс орталықтарынан электронды тартып алу арқылы болады. Карбени иондарының изомерленуі көмірсутек тізбегі бойымен протонның гидритті жылжуы, немесе метилдік топтың қанқалық изомерленуі бойынша жүреді. Яғни реакцияда көрсетілген гидритті жылжу және қанқалы изомерлену процесі бойынша жүргендігін көрсеткен көмірсутектердің. Жазып алыңыздар. Келесі. Изомерлену реакциялары үшін процесс аралық циклді құрылымдар, мысалы циклобутанның түзуі арқылы жүзеге асырылатын механизм ұсынылған. Циклобутанның жүру реакциясы, яғни түзу реакциясы, тізбекті. Сондай-ақ, бұл механизм ди және полиметил бензолдардың изомерлену кезінде молекуланың ішінде метил тобының тасымалдануы арқылы болады. Солай ксилолдар өзара өзгерістерге ұшырайды, яғни нормал ксилолдан метаксилолдан оксаксилолға. Реакция, яғни қарама-қарсы қайтымды деп көрсетіп тұр мына жерде реакцияның белгісі. Циклдену мен дециклдену карбени иондардың қатысуымен болатын қайтымды реакциялар ретінде мультиплетті хемосорция арқылы өтетін болса керек, немесе диенді синтез арқылы жүреді. Ары қарай, каталитикалық крекингі технологиялық схемасы, каталитикалық крекингі процесінің технологиялық схемасы 8-де 9-шы суреттегі көрсетілген.